Ассаламу алейкум, Казислам порталының оқырмандары. Бүгінгі біздің сауалнаманың тақырыбы тіл мәселесі. Жыл сайын 42 айы жақындағанда елімізде әтіресе қазақтардың арасында баламды қандай мектепке берем? Қазақша оқтан ба, немесе орысша оқтан ба деген сұрақ туындайды. Бүгінде бұл мәселе қоғамда қандай деңгейде талқыланып жатыр? Біз осы мәселенің жауабын білу мақсатында қазір елордамыздың тұрғындарының арасында сауалнама өткіземіз. Қазақ балалары қандай тілде білім алу керек? Қазақша оқу керек па, орысша оқу керек па мектепте? Мен ойымша екі тілде, қазақша да, орысша да. Екі тілде. Негізі, иә, біздің қазақ тілі өзіміздің тілі, ну, екі тілде сөйлейді. Мен сіздің өзіңіздің балаларыңыз бар ма? Жоқ, пока жоқ. Балаларыңыз қандай мектепке бересіз? Орысшаға ма, қазақшаға ма? Қазақша мектепке беремін. Қазақша. Просто мен, допустим, мен өзім қазақпын, орысша оқығанмын. Мен, иә, мен орысша оқығанмын, иә. Мен ондай ештеңе көрмеймін. А сіз орысша оқыдыңыз, бірақ балаңыз қазақша бересіз? Иә, иә, қазақша беремін. Қалауым болса, орысша, ну, орыс мектебіне қалауса, орыс мектебіне беремін. Кімнің қалауы, кім? Балам өзінің, иә, балам. Оның таңдауы өзінің ғой. Жалпы анау қазақтың балалары қандай тілде білім алу керек? Қай тілде оқу керек? Орысша оқу керек па, қазақша оқу керек па? Сіздің ойыңыз? Ну, я не знаю, это, мне кажется, выбор каждого родителя. Кто как хочет, так и отправляет. Ну, конечно, надо казахша отправлять детей. Казахша, да? Казахша, да? Да. Балаларын бар? Бар. Қай тілде оқиды? Казахша. Казахша, да. Да. А сіз өзіңіз орысша оқыдыңыз? Да. А неге сіз балаларыңызды қазақша бересіз? Ну, хочу, чтобы проблем с будущим не было с этим, потому что я бы как вот вырос среди русских, получается, вокруг одни русские были, русскую школу закончил, сам с Акуля вообще родом, Акольский, вот поэтому. Ну, я считаю вообще, вот, что языковой барьер не должен быть преградой для детей, как бы все в одном обществе живем, есть язык, как бы общение общее, многие на русском разговаривают, кто-то казахша разговаривает, там, ну, я не думаю, что эта проблема должна быть для... Оны қазақтың балалары негізінен қазақша оқу керек деп ойлайсыз? Ну, чтоб, я хочу, чтобы мой ребенок разговаривал на русском и на казахском. И на английском обязательно. Чтобы общеразвитый был во всех направлениях. Вот поэтому так вот. Мен Қазақстанда тұрғасын қазақша білу керек қой. Қазақша. Өзіңіздің балаларыңыз бар ма? Жоқ. Биыл үйлендік. Аха, балаларыңызды қандай школға бересіз? Орысшаға ма, қазақшаға ма? Қазақша, если орысша болса, орысша разносторонний болу керек қой адамдар деген. Деп ойлаймын. Яғни өзіңіздің балаңызды орысшаға бересіз, немесе қазақшаға бересіз, әлі белгісіз, иә? Ну, конечно, енді Аллахтың қалауымен ғой енді. Қалай болады? Мен өзім ойым қазақ тілінде, мемлекет тілінде оқу керек. Өзіміздің тілде, иә, қазақтың балалары. Өзіңіздің балаларыңыз қай тілде оқиды? Қазақ мектебінде, қазақ тілде. Неге қазақша оқу керек? Неге? Қасыңыздан сұраймыз. Неге, не үшін қазақша оқу керек? Ата бабамыз қазақ, қазақ болғаннан кейін қазақша оқу керек. Өз тілімізді қастерлеуіміз керек. Өзіңіздің мысалы достарыңыздың ішінде орысша білімдер бар ма, орысша бергендер? Бар. Не үшін берді деп ойлайсыз орысша? Енді әркімнің әр жағдайы әртүрлі болады, білмеймін. Өздері ол кісілер енді өз таңдаулары болған шығар. Мен өз таңдауым, енді балаларым қазақша оқу керек. Қазақша ма? Қазақша ма? Өз тілі ғой енді. Өз тілі. А жалпы өзіңіздің балаларыңыз қай тілде оқыды? Орысша да, қазақша да оқыды. Көкшетаудікімін ғой мен, иә. Орысша да, қазақша да оқыды. Неге орысшаға бердіңіз? Ау. Неге орысша бердіңіз? Енді өздері 10 бітіргеннен кейін, 8 бітіргеннен кейін кішкене орысша оқиық деп сонда кетті. Кішкене қазақша оқыды, иә? Иә, қазақша. А өзіңіз немерелеріңіз қайда бересіз, қандай школға бересіз? Қазақша беремін. Қазақша, иә. Екі тілде де? Почему? Ана... Жоқ, сіз өзіңіздің балаларыңыз қай тілге бересіз мектепке? О, қазақша оқып жүр. Қазақша бересіз, иә? Неге қазақша бересіз? Өйткені қазақша мектеп ауылда, Қоянда, потому что немене қазақша да оқу керек, орысша да білім не мешает, почему? Ағылшын тілі бәрі керек қой. Жоқ, өзіңіздің балаңызды қандай мектепке бересіз? Қазақша. Қазақша бересіз? Да. Ал өзіңіз қандай тілде оқыдыңыз? Қазақша оқыдым. Қазақ, конечно. Қазақсың, да? А сіз өзіңіздің балаларыңызды қай... Ну, я просто сам в русской школе учился, поэтому очень казахский учится в школе. У вас дети есть? Нет. Балаларыңыз кейін болған кезде қайда бересіз? Казахскую школу, конечно. Қазақша бересіз, иә? Да. Неге? Почему? Потому что надо с детства приучать. Нас с детства не приучали к казахскому, поэтому сейчас плохо разговариваю на казахском. Надо с детства приучать детей к казахскому языку уже. То есть вы уже знаете, да, что будущее за казахским языком, да? Да. Әрине қазақша оқыдым. Енді өзіміздің тілі Қазақстан болғасын, қазақ тілі даму керек. Қазақ тілінде сөйлеу керек. Қазір байқасаң, көбі орысша сөйлейді. Иә. Неге, несің?
білмеймін неге, ортаға қарай бейімделе ме, көбін ата-анасына дейін орысша сөйлейді ғой енді. Қазақша оқыды, қазақша сөйлейді, немереме деген қазақша сөйлейді немерелерін. Иә. Әрине, соны қолдаймын. Орысша оқу керек па, қазақша оқу керек па, немесе басқа тілде ме? Қазақша. Қазақша оқу керек қой, қазақ балалар қазақша оқымай. Ау. Енді ол негізі ол тілден тұрмай ма? Қазақ деген ұлттың ең бірінші байлығы тіл қой. Тілің жоқ болса неңе керек ол? Негізі мына біздің ұлттың арасында балаларын өзге тілдегі мектепке беретіндер бар. Дуарелар. Енді дәл қазіргі уақытта мына жоғары жақта отырғандар менің ойымша өздерінің орын тағын жоғалтпас үшін басқа тілді, орыс тілді, басқа тілді жақсы меңгеріп отыр. Солай ғой. Қарағалық оған шамасы келмейді, содан кейін жоғары көтеріле алмайды. Менің ойым сол. Сіз өзіңіздің балаларыңызды қай тілге бердіңіз? Менің балаларым қазақша оқыды. Бәрі қазақша оқыды, да. Жақсы, рахмет сізге. Ну, я думаю, на русском, потому что лучше на казахском они же могут и в семье отучиться и выучить казахский язык. А русский язык, если бы они пошли бы на русское обучение, то они бы хотя бы в магазине не стеснялись бы спросить там, можно купить хлеб или и так далее. А сіз мысалы өзіңіздің балаларыңызды қай тілге бересіз? С русским обучением. Бердіңіз уже, иә? Нет, пока детей нет. В будущем, да. Неге жалпы орыс тілінде орысша мектепте оқыған жақсы ма ол? Да, дети, наверное, вот кто в русской группе учится, дети, они более активные, они шустрые, чем в казахских группах, потому что семьи сами такие, вот, кто в казахских семьях, они вот обучаются, они более вот ятпулады, а в русских группах, наоборот, все разрешается, и мне кажется, они более шустрые, из-за этого более такие вырастают дети. Но не прям, это выбор каждого. Но лично думаю, что желательно, да, чтобы дети обучались с русским обучением языка. Казахша оқығандар дұрыс қой? Неге? Қазақстанда тұрып отырмыз ғой. Америкада емес, Россияда емес. Сіз өзіңіздің балаларыңыз қай тілде бердіңіз, оқыдыңыз? Орысша оқыды ғой. Орысша оқыды ма? 74-ші жылға тұрған. Енді ол жылдары қай заман болғанын біліп тұрсыз ғой. Иә. Орысша оқыды. А енді немерелерім қазақшада. Не себептен беретін болса, оны біз сықылды ақсақалдар өнеге көрсетіп, енді дұрысын айту керек жөн. Мемлекетте отырған ағайлар, соның шектер, солар теледидарға осылай шыққанда, қазақша бірдеме екі басын сөзін қосып айтып отырса, ертең балалар көреді сосын, олар да соған барып. Байқайды ғой бәрі, өнеге ғой. Сол көріп сол өсет балалар.